Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студия Дарухан Тоғымбаева. Қостанайдың Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бұл серіктестермен бірлесіп, жалпы сомасы 10 миллиард теңгеден асатын 9 кен орнын барлауға кірсет. Оның 5-еуі түсті металдар қоры, 3-еуі темір мен, 1-еуі жерасты сулары кен орындарын зерттеу бойынша жоспарланып отыр. 5 кен орнында жұмыс басталып та кетті. Таран ауданындағы Елтай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алдағы 4 жылда 1,5 миллион тоннадан астам темір кенін игеруді жоспарлап отыр. Жоба құны 10 миллиард теңгеге бағалануда. Надежденская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Таран, Қарабалық, Қамысты аудандарындағы 3 кен орнының қорын зерттеуді бастайды. Бұл жұмыстардың жалпы құны 1 миллиард теңгеге жуықтайды. 21 миллион теңге осы жылы бағытталады. Өткен маусым айының қорытындысы бойынша еліміздің алтын қоры ұлттық банктің жалпы қоры мен ұлттық қордың қаржысын есептегенде 97,919 миллиард долларды құрады. Өткен айда еліміздің алтын қоры 0,2% артса, жыл басынан бері 4,5% төмендеген. Бұл туралы ұлттық банктің баспасөз қызметі хабарлады. Еліміздің ұлттық қорының активтері 69,128 миллиард долларды құрап, бір айда 0,1% өскен. Ал жыл басынан бері ол 6,2% төмендеген. Ұлттық банктің жалпы халықаралық қоры 2015 жылдың маусымында 0,55% артып, 28,891 миллиард доллар болды. Жыл басынан бергі төмендеу 0,1%. Бас реттеушінің таза халықаралық қоры өткен айда 0,5% артқан. Жыл басынан бергі өсімде 0,5%. Осылайша ол 28,104 миллиард долларға жетті. Тиісінше маусым айындағы валютадағы активтер 0,8% артып 21,122 миллиард доллар болды. Жыл басынан бері 1,9% төмендеу байқалады. Өткен айда алтын қоры 0,2% түсіп 7,769 миллиард долларды құрады. Жыл басынан бергі өсім 5%. Қытайдың қор нарығы әлі де құлдырауын жалғастыруда. Шанхай композит индексі саудадан кейін 5,9%-ға бірден түсіп кеткен. Аймақтың басқа нарықтарының жағдайы да мүшкіл. Гонконгтық Ханшэнь қор индексі 5,8%-ге түсіп, 2008 жылдан бергі максималды көрсеткішке жетті. Жапондық Никей 225 3,1% жоғалтып 20,000 пунктінен төмендеді. Австралияның S&P ASX 200 қор индексі 2% жоғалтты. Қытайдың қаржы корпорациясы нарықты қолдауға 80 миллиард доллар бағыттамақ. Бұдан басқа Қытай компаниялары акцияларының құны да бірінен соң бірі төмендеп барады. Аспанасты елінің ірі мұнай компаниясы PetroChina акциялары 9,1%-ға төмендесе, Jiangxi Copper 9,199% жоғалтты. Гонконгтағы Huatai Securities және CITIC Securities брокерлік компанияларының құнды қағаздары 9,9% және 5% арзандаған. Үкімет қор нарығын қолдауға бағыттаған бірнеше шараларды қолға алды. Егер Афины халықаралық кредиторлармен бір келісімге келе алмаса, Еуропа орталық банкі грек қаржы ұйымдарын жедел қаржыландыру бағдарламасынан шығарады. Бұл туралы Еуропа орталық банкі кеңесінің мүшесі Кристиан Уайе мәлімдеді. Оның айтуынша, қос тарап 12 шілдеге дейін бір келісімге келуі қажет. Әйтпесе кеш болуы мүмкін. Оның салдары қарапайым грек халқына тиеді, деді ол. Еуропа орталық банкі жедел қаржыландыру бағдарламасы аясында грек қаржы ұйымдарына 88,6 миллиард евро көлемінде көмек беру туралы айтқан болатын. Егер барлық қарыздар бойынша Грекия дефолтқа ұшырайтын болса, әрі тараптар қандай да бір саяси келісімге келе алмаса, онда орталық реттеуші елге қатысты барлық қаржыландыру түрлерін тоқтатады. Еуро аймақ көшбасшылары грек үкіметінен нақты шаралар күтуде. Француздық Рено 2015 жылдағы көліктердің сатылымы бойынша болжамын төмендетті. Оған негізде жоқ емес. Қытай нарығындағы қиыншылықтар, Ресей мен Бразилия тарапынан сұраныстың төмендеуі аталған көлік сатылымының көлемін нашарлатып жіберді. Компания сарапшыларының болжамынша үстіміздегі жылы көліктердің жаһандық сатылымы 1% артады. Кәсіпорынның бұдан бұрынғы болжамы 2% шамасында болатын. Сарапшылардың пікірінше Еуропаның автомобиль нарығы ағымдағы жылы 5% өседі. Рено 2015 жылдың бірінші жарты жылдығында сатылымын 0,7% арттырып алған. Еуропада сатылым көлемі өскенімен, дамушы нарықтарда керісінше сұраныс төмендеген. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24KZ сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.